Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Кей адамдар ойлайды, қарапайым болу ол ынжықтық, дәрежеңді түсіру. Ал шынымен де сол қарапайымдылық өзгеге есеңді жіберу деген сөз бе? Егер солай болса, ұлық болсаң кішік бол дейтін қазақтың даналы сөз қайда қалды? Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі тікелей эфиріміздің тақырыбы ұлық болсаң кішік бол деп аталады. Студиямызға келген қонақтарды таныстырып өтейін. Алматы қаласы Әл-Хамид мешітінің бас имамы Асылхан Өмірзағұлы және филология ғылымдарының докторы профессор Жамбыл атындағы сыйлықтың лауреаты Темірхан Тебегенов ағамыз. Ассаламу алейкум, студиямызға қош келдіңіздер. Уағалейкумассалам. Енді өздеріңізді осы студиямызда көргенімізге біз өте қуаныштымыз. Алтын уақыттарыңызды бөліп өмір бойы жинаған еңбектеріңізді сарға жұмсағанға және осы жерде сол ілімді халыққа, көрерменге, жастарға паш етуге бір мүмкіндік туды десек болады шынымен де. Енді Асылханға өзіңізде талай жыл болды осы имамдық қызметті атқарып жүрсіз. Шынымен де екеуіңіздің салаларыңыз бір халыққа пайдалы, ең керекті салалардың бірі. Біріңіз имамдық, біздің рухани байлығымыз. Білім біздің жан азығымыз шынымен де. Енді осы мүмкіндікті пайдаланып, енді халыққа бір тамаша қарапайымдылықтың үлгісін көрсетсек. Алғашқы сұрақ, аға, жаңа хабарымның басында да айтып өттім. Қарапайым болу ынжықтық, дәрежеңді түсіру, өзгеге есеңді жіберу деген сөз бе? Алғашқы сұрақ осы болсын сізге қояр. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату аля ашрафил анбияи вал мурсалин. Әмі бағат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Уағалейкум ассалам. Құрметті ағайын туыс, құрметті асларына. Міне шын мәнінде біз Аллаға құл, Мұхаммед алейхиссаламға үміт болып, жалпы ла илаха илалла Мұхаммаду расулла деген кеудесіндегі жануар адам, Аллаға құлшылық еткен адам жарайды. Ол ең бірінші исламдағы ең бірінші Алланы тану, пайғамбар Мұхаммед алейхиссаламды білу, ал барды Құранды жатқа білсін, ілім алсын, білім алсын, бұның бәрі шариатты толық білсін, бұның барлығы сараптап келгенде қазіргі сіз айтып жатқан тақырып кішіпейілділікке кеп тоқталады. Егер алым болса да, ол қаншама бір білгір болса да, ол қаншама кітап тауысытып бүткіл әлемді білген болса да, ол егер кішіпейіл, өзінің қарапайымдылығы болмаса, оның бәрі хабита амалуху дегенде, барлық нәрседен махрұм қалатын дүние осы кішіпейілділік. Бір нәрсені Алла Тағала жақсыны жаманды жаратты, ай мен күнді жаратты дегенде, бұл кішіпейілділікпенен біреуі тәкаппарлық. Біреуі тәкаппарлықты, біреуі кішіпейілділік. Сол үшін бізді әмен де жалпы қазақ елі жұрты кішіпейіл, ата бабамыз ау деп дүниеге келгеннен кішіпейілділікті татауазда дегені көкіректі қолға ұрып қойып, үлкен кісіге келгенде алдынан шауып шығып ассалауму алейкум деп оны төрге отырғызу. Мен осындай бала тәрбиесінен бастап біздер әлі намаз оқымай тұрып сонда кішіпейілділікті отбасынан осылай осылай үйретіп барған. Шын мәнінде енді кішілікпенен мынау өте бір қарапайымдылықпенен адамның дәрежесі өссе өссе де ол өшпейді. Сонда сіз айтып отырсыз, баланы сол жастайынан тәрбиелеген қазақ біз деп, иә? Шынымен де сол енді жаңа қарапайымдылыққа балаларымызды тәрбиелейтін болсақ, онда бұл өзгеге есеңді жіберу деген сөз емес, иә? Әрине, ол не деген? Міне, бұл біреуге есеңді жіберіп, болмасам қор болып қалдың, ынжық болып қалдың деген дүние шықпайды бұл жерден. Бұл жерден үлкен бір кішіпейілділікпенен, үлкен бір өзіңнің мейір шапағатыңменен, ата-ананың үлім тәрбиесіменен көп нәрселерге қол жеткізесің. Ал керісінше тәкаппарлық, паң болсаң, онда көп нәрсеге жете алмайтыны белгілі. Бұны өйткені пайғамбар алейхиссалам көптеген хадистерде де, басқада да тәкаппарлық туралы көбірек айтқан. Тәкаппарлық, көп нәрсеге қол жеткізе алмайсың, әрі Алланың жамалын көріп, былай жәннатқа кірудің өзі мисқалы кішкентай зәррадай кішкентай адамда тәкаппарлық болу арқылы ол бүткіл жәннатқа көрмей кетуі мүмкін. Сол себептен бізге кішіпейілділік, қарапайымдылық ол адамның есесін жіберу деген сөз емес, керісінше адамның ұлықтығын көрсетеді. Аллаға қорқулығы, Аллаға жақын болулығы,
Құдайтала сол арқылы оның дәрежесін көтереді. Біздің қазақта сол ежелден әлмисақта мұсылманымыз. Қазаққа кімсің десе, әлмисақта мұсылманымыз деп мақтанатын халықпыз. Шынымен де мақтануға тұрарлық мұсылмандық қасиетіміз бар. Ал енді сол ертеден ислам дінін өзінің салт-дәстүріне тығыз байланыстырып жіберген қазақ халқы үлкенге құрмет, кішіге ізет деп бір ауыз сөзбен түйіндеп айта салған. Қандай керемет. Енді Темірхан аға, осы кезекте өзіңізге сұрақ. Шынымен де сол қарапайым болу үшін бай не ақылды болу шарт па? Бұл адамзаттың ұрпақтары осы жер бетінде пайда болудан бастап бүгінге дейінгі уақыттағы үнемі талқылауда жатқан мәселе. Мен жаңа сөз басында айтқаннан кейін әлемдегі бүкіл тіршілікке қатысты оқиғаларды біз назар қаламыз ғой. Бұл орайда мен әрине Бисмиллахир рахманир рахим деп айтуға көзімді иман бастағаннан кейін мен де сол тілімде сөздің басы бисмилласыз. Мен әдебиетшімін, мен тілшімін, филологпын. Біздің мұраларымыздың барлығында осы мәселе алға қойылған. Біздің үлкен классиктеріміз арғы дәуірдегі, ежелгі дәуірдегі, орта ғасырдағы барлығы да дерлік Бисмиллахир рахманир рахим деп бастайды. Алланың атымен бастаймыз деп, иә. Рахмет Ясауида, берде үлкен Әбінәсір әл-Фарабидің бектерінде барлық барым ғұламаларда. Бірақ осы екі мәселе, байлық, билік деген мәселе таласқа келген кезде, бұл мына қарапайымдылық мәселесіне келіп тірелетіп айналып келеді. Аңыз бойынша жартылай шындығы да бар, аңыз да бар. Әбінәсір әл-Фараби жер әлемге ғылымыз деп, біліміз деп аттанып, әлемдік мына еуропалықтардың тілімен айтқанда екінші ұстаз деп олар бағалап қойды. Біз үшін ол үлкен биік ұстаз. Бірақ сол кісінің ғылымына, біліміне, сол осы мына мұсылман әлеміндегі үлкен-үлкен білікті, мықты деген үлкен билік иелері, халифалар денін қойып құрмет деген. Бұл әрине күшіктік. Ғылымға құрмет, халық үшін, ел үшін, адамды ұрпақ үшін, сол соншалықты ғылым іздеп жүрген адамның жаратылыстану және қоғамды гуманитарлық ғылымдар саласын меңгерген әл-Фарабидің соншалықты жүрген жүрісіне құрмет. Ал тұтастай алып қарағанда әл-Фарабидің өзі мына біздің тіл білімінің анықтамасы бойынша қарапайым деген сөз жұпыны қатардағы қатардағы адам деген ұғымды береді. Киген киімімен, жүрген жүрісіменен, бас салыстырған түрде билік байлық иелеріне қарағанда мейлінше көзге былайынша қатардағы адам көріну мүмкін, бірақ ілім ғылым білімменен ол биік болып сол ана ақылы бар, байлығы бар, билігі бар саналы адам. Таңданып жүрген адамдардың әлдеқайда дәрежелі, бірақ оларды соған бағындырып отыр. Бұл жерде адамзат санасында жатқан философияда ұлы ұғым қарама қайшылықтардың күресі мен бірлігі дейміз ғой, адамына байланысты. Адамзаттың басым бөлігі әрине байлығына, билігіне қарамастан мейлінше кішіпейіл, қарапайым болуға тырысады. Халықпен тіл табысқысы келеді. Халық соларды аңызға айналдырады. Мүмкін бәлкім толық мәнінде олай болмаған да шығар, бірақ мына мың біртін деп аталатын бүкіл мына түркі халықтарының, араб елдерінің ертегілер жинағының ішіндегі Харун Рашид халифаның қарапайым түнде жұпыны киініп алып түнделетіп қаланы, шаһарды аралап, қай үйде кім жылап отыр, қай үйде кім қандай зорлық істеп жатыр, үй қандай қарны ашып жатыр, соның бәрін аралап жүргенін көрсетуінің өзі бұл халық даналығы арқылы мына билік байлық иелерін тәрбиелеудің көрінісі. Шынында ондай адамдар болған, шын мәнінде ондай билік иелер болған, халықтың тарихында қалған, шынайы негізде жазылған дүниелер дейсіз ғой. Ондықтан бұл сіз айтқандай байлық я билік, қарапайым кіші билік деген мәселеде ол ана адамына байланысты, сапасына байланысты. Жаратушы Алланың бірлігіне, Құдайдың бірлігіне, Құранның шындығына, пайғамбардың хақтығына сенген адамдар адамзат тарихында осы қағидан айнымай барынша қандай тұғырда отырсын оны жасайтын болған. Мен бұл жерде көп дерек келтіремін, өйткені біз әдебиеттің тарихын оқытқан кезде бұл мәселеде өте алмаймыз. Өткен жылы ғана есіңізде болар, 15-ші жылы біздер Қазақ хандығының 550 жылын атап өттік. Иә, білесіз. Үлкен мереке біз үшін. Әдебиет тарихын оқытып жатқан кезде біз қазақ хандарының тұлғасын айтамыз дәріптеп. Неге дейсіз ғой? Біздің елбасымыз Назарбаевтың баяндамасын атап көрсетті. Тарихшыларда бұрын айтып жатқан мәселе ол. Қазақ хандарының алғашқы 14 қаны ұрыс майдандарында шайқаста мына халықты қорғаймын деп, елді қорғаймын деп жауынгерлік сапта тұрып бірге шайқаста өлді. Ұрыс алаңында жүрді дейсіз ғой. Бұл әр патша, әр батырлық, әр патшалық, әр билік ұстап отырған адамдардың бұл қарапайымдылығы, қатарда жүріп қарапайым қатардағы жауынгерлермен бірге шайқасу деген үлкен жағдай. Не болмаса Ілияс Есенберлиннің қаһар романындағы Ақмола бекінісін отаршылдарынан құтқарам деген сәттегі бір екі батыры қорғанға кірген кезде оққа ұшып ойнап шыққан кезде шыдай алмай ақыр аяғында өзі аттың үстіне тік тұрып тізгінді аузына тістеп қылышын өтер алдаспанын көтеріп ұрандап алға ұмтылғандығы қамалға қарай. Міне бұл нағыз қатардағы халықтың рухын көтеремін деген
жаным ардақты емес халықпен біргемін деп аттанған қарапайымдылықтың күшіктіктің соларды қарапайым деген ұғымның қаһармандық екенін дәлелдеудің көрінісі деп мен өмірі ұрпағыма соны айтамын. Қандай керемет. Шынымен де тарихымызды біз парақтайтын болсақ қаншама біздің патшаларымыз өзінің қарапайымдылығымен аты шыққан, жаңа өзіңіз айтқандай. Шынымен де осы қарапайымдылыққа қарама-қарсы екінші тәкаппарлық деген қасиет бар деп жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз. Шынымен де сол адамды тәкаппарлыққа итермелейтін қандай жағдайлар, қандай нәрселер? Мынау енді Алланың рахматынан айдалған малун дейміз ғой, шайтан, ибліс өте алым болған. Алым болғанда өте алымдығы жоғары, барлық нәрсені білген, бұның бір кемістігі Алланың рахматынан тек тәкаппарлығы қолы айдалып кеткен. Сол секілді міне Алла субханаху ва тағала біздің сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламды өзі басқан емес, осыдан үлгі алатын болсақ, пайғамбар алейхиссалам өзі патша, өзі пайғамбар, өзі мұғалім, бүткіл өзі имам, барлық нәрседе бола тұрып, өзінің өте қарапайымдылығын, хасанал хұлық дейді ғой, өте көркем мінезбенен исламды тарқату арқылы біз пайғамбар алейхиссаламның әрбір жүріп кеткен қадамынан, әрбір әрекеттерінен үлгі алатын болсақ, өте айта берсе әңгіме көп. Міне өте ол кісі қарапайымдылығыменен жаңағы елді өзіне баулап алды, әрі біздерге соны үгіт насихаттап кетті. Ал енді жаңағы тәкаппарлыққа байланысты, әрине ол тәкаппарлық қазір осы заманда алатын болсақ, мынау аздап Алла тағала бір кішкентай бақ беріп, астына немесе тақ беріп, сонда бір билік, бір қазаққа басына бір билік қойып сынап көр деген сөздер бар ғой. Сол бақ бір нәрсе қона қалса кішкентай тәкаппарды болып қалуы да мүмкін. Соның ішінде жаңағы асыра қолпаштау, мақтау, өзін кемшілік санауда жатып соған итермелейді ау деймін. Осының бәріне ішімді ойпырмай, басеке сізден артық көсем жоқ, сізден артық басқарып жатқан адам жоқ деп кәдімгі мақтайды. Міне өзіңізге белгілі Фирауын. Фирауын бұда адамдар өзі мақтап құдайлық дәрежеге жеткізді оны. Мақтаудың бір қиын тұстары. Мақтап мен сендерді жараттым дегенде, мен сіз бізді жаратасыз деп, өзі Фирауын мен сендерді жараттым деп құдайымды деп ақымақ болып қалған. Сол секілді ортаға байланысты өзінің қоғамы солай мақтаса, ой сіз көсем адамсыз, сіз алым адамсыз десе, шынымен де өзі сондай сезініп қалуы мүмкін. Солай деп шіреніп кейін жоғарыдан төменге түсе алмай қалатын жағдайлар болады. Ал енді бір мысал айтайық. Міне қанша алым, қанша тапсыр, қанша Құран шариатты жаттауды білсе де, егер ол хасанал хұлық болмаса, мінезі шарпау, тәкаппар болса, пайғамбар алейхиссалам мин илму ла янфау, ол ілімнен пайда жоқ деген екен. Оны жанына барып сұрай алмайды, өйткені оның ашу мінезі шатақ. Тағы болмасын бір нәрсе алайын десе, мінезі көркем емес. Одан да ықыласты сүрей фатиханы біліп намазған, Аллаға тақуалық болып, құлшылық болып, татауады болып жүрген адам, одан бірнешесі артық деп айтуға болады. Сол үшін бұл ілім арқылы отырған, бір мансап арқылы жаңағы кейде тәкаппарланып кетіп жататын адамдар болады. Әрине қазіргі осы жастарымыз, көптеген азаматтарды мен мысал келтіріп айта аламын, байлық десең байлығы бар, дүние десең дүниесі бар, бірақ мешіттерге намаз оқиды, зекет беріп жатыр, қаншама жоқ жігіттерге көмектесіп жатыр. Мысалы Қазақстан мұсылмандар діни басқарманың бүткіл басшылығыменен көріп отырсыздар, қаншама адамдарға қорған болып жүр. Бұның бәрі неден? Өзінің байлығына қарамай, мансабына қарамай, пайғамбар алейхиссаламның жолыменен татауа да кішіпейілділікпенен бұл адамның екі дүниесі бар. Жақсы, түсінікті. Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз хасанал хұлық деп. Шынымен де бізге жаңадан қосылған көрермендеріміз, намазға жаңа келген жастар болуы мүмкін. Соның мағынасы көркем мінез, әдемі құлық деген сөз. Ой, дұрыс айтасың. Келесі сұрақ Темірхан аға өзіңізге. Осы жаңадан бері сөз етіп отырған қарапайымдылығымыз, кішіпейілдігіміз, ізгілігіміз қандай пайдасы бар? Бұл дүниеде және ахиретте де бір пайдалы іс болу керек қой біздің. Қарапайымдылық қағидасы ата бабаларымыздан бастап бүгінге дейін жалғасқан біздің қазақ ұлтының сақталуындағы ең бір басты ықпалды орын алып жатқан мәселе. Олай дейтін себебіміз, осы жерде хакім Абайдың өлең жолдарын еске аламыз. Талап, еңбек, терең ой, қанағат, рахым ойлап қой, бес асыл іс көнсеңіз дейді. Міне бұл орайда қарапайымдылық
тың арқасында адам өмір бақи өзі білетін кәсібінен мүмкін ол ой еңбегі болуы мүмкін, немесе дене еңбегі болуы мүмкін. Сондағы кәсібінің адал еңбекпен табан ет маңдай терін төгіп істеуінен айырылмайды, қарапайымдық қалыпта айнымаса егер. Егер ол үлкен биік мансапта бір кезде болып, мүмкін одан түсіп қалған жағдай болуы мүмкін. Я одан түрлі жағдай болуы мүмкін, әртүрлі себептер болады ғой. Бірақ өзіне лайықты кәсіп мамандығы бар адам, ол мансапқа қарамайды, сол өзінің кәсібіне қатысты адал еңбегімен халықтың құрметіне бөленіп, қарапайым халықтың сақтап, ақымбай айтқандай, талап, еңбек, терең ой, қанағат, рахым ойлап қой. Соларына қасиеттер айырылмай тұрып ақ, сол өзінің болмысын ұлылығын танытады. Өмір бақи солай. Ол жөнінде біздің алаштың ардагер биыл 100 жылдығы деп атырмыз ғой. Алаш көсемдері Әлихан Бөкейхановтың, Ахмет Байтұрсыновтың, Міржақып Дулатовтың, Жүсіпбек Аймауытовтың, бердегі біздің мынау үлкен кешегі әдебиет алыптары Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин, Ілияс Жансүгіров, Сәбит Мұқанов, Ғабит Мүсірепов, Ғабиден Мұстафин деп бүгінгі жалғасқан мынау үлкен әрі жазушы, әрі ғұлама, ғалым қайраткерлерінің тұлғаларынан біз таңдаймыз. Өздерінің табиғи Алла берген қабілет дарынан айырылмай, соған лайықты үлкен еңбектер жасап, егер тағдырдың мүмкін қоғамдық әлеуметтік ортаның дейік түрлі қысымына ұшыраса да, қуғын сүргіне ұшыраса да, өзің жан сүйген қолынан келетін табиғи дарын қабілет қызметтен айырылмай, яғни қарапайым өмір тірлігінен айырылмай, ақыл сол тұғырларын сақтап, ел тарихында өзінің алтын әріптімен жазылып қалды. Біз оқытушылар, ұстаздар, мен өзім 46 жыл ұстазбын, өмір бойы осы қағидан айтамын. Ұстаз қызметінде жүрген нағыз ұстаз адамдар осы қарапайым өмірімен, өзіне лайықты қызметімен, бала оқыту, тәрбиелеу, бұлар баулу қызметінен айнымай, соның шаңын жұтып партасында жүріп, солармен бірге тыныстап, қиыншылығын бірге көріп, ата-анасымен бірге сол балаға жаны ашып, аз айлығыменен қанағат тұтып, бірақ сол тұрғыменен үлкен құрметке бөленіп өмірін сом өткізгендер бар мінекей. Дәрежесі де көтерілді. Құрметі де артты. Ұрпағының тарихында мәңгі бақи сол ардақ адам деген атымен сақталады. Қалай болғанда ол ұрпақ өсірді, тәрбиеледі, сол тірлігімен жүріп ақ, кейбір тіптен үлкен қызмет істеп, мансап қуалап, түрлі жағдайға ұшырап, кейін оны абыройсыз ұшырап, неше түрлі айыптауларға ұшырап адамдардың тағдырында көреміз. Ал жаңағыдай адамдар адал еңбегімен, тамаша қалпымен мәңгі бақи ұлы тарихтың белесінде, ел тарихында ұрпақтардың өнеге тұратын адам болып сақталды. Мәңгі сақталып қалды дейсіз ба? Шынымен де, жаңа өзіңіз айтқандай, сол кісілердің ең алғашқы жазатын шығармаларының басында бисмиллахиррахманиррахим. Ол сөз, яғни Алласын, пайғамбарын таны деген сөз. Сол кісілерге үлгі көрсеткен әрине пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам, шынымен де сол пайғамбарымыздың кішіпейілділігі, қарапайымдылығы сондай, жаңағы айтылады ғой, бір пайғамбарымызды көруге іздеп келген бар адамдар келсе, ей Мұхаммед деген қайсың деп іздейді екен. Сондай бір кішірейген пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам, кейде сол кішкене балалардың, қыздардың өзі қолынан жетектеп, сол өңірдің қай түкпіріне болса да жетегінде кете беретін дейді. Сондай тамаша қасиетімен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам адамзат боласында шынайы қарапайымдықтың үлгісін көрсетті. Ал енді кейін кезде қарап отыратын болсақ, асылханаға сол қарапайымдылықты таныта алмай, кердеңдікке, тәкаппарлыққа, менмендікке бой ұрған адамдарды адамдар бірде ұнатпай қалады. Мына енді өзі тәкаппар адам баласының жүрісіменен, тұрысыменен, көзқарасыменен мына халық ел біледі ғой. Сол өзі бірден өзің тәкаппар екенін көрсетіп қояды. Жаңа ғана өзіңіз айтқандай, біз Аллаға құл Мұхаммед алейхиссаламға үміт болғаннан кейін пайғамбарымыздың көрсеткен өте бір кішіпейілділік, қарапайымдылығынан біз ұтылмаймыз. Себебі пайғамбар алейхиссалам исламға 23 жыл бойы «Лә иләхә илләллә Мұхаммед расулуллаһ» ғана шақырды. Намаз оқы, ораза тұт, тағы басқа демеді. Алланы таныңдар деп елдерді соншама өзінің сабырлығыменен адамдарды исламға шақырды. Ал енді құлшылық жасап жатқанда пайғамбар алейхиссаламға көптеген адамдар жаңа қастандық жасаған кезде, о Алланың елшісі, бір ауминдеш, осы бір қауым сізге көптеген қиындықтар туғызды ғой, бір дұға жібер, аумин деп дұға жасаса, сол елді мүмкін аумин деп пайғамбарымыздың дұғасы қабыл болады, апатқа ұшыратуға болар еді, бірақ соларға инсап берсін, соларға жүректеріне иман берсін, жүректеріне бір керемет қарапайымдылық берсін деп ол кісі дұға жасайды деген. Жамандық көріп тұрса да. Жаңа қайта қайта айтып жатырмыз, хасанал хұлық дегені керемет мінез деген сөз, көркем мінез деп атайды. Татауат дегені
намазға құлшылыққа беріліп тұрғандар адамды айтады. Мына Хасан Басри деген ұлама кісі болған. Сол жаңағы намаз оқығанда, намазда тұрғанда татавада дегені шын ықыласыменен өзінің көркем мінезіменен намазда тұрған кезде кейбір ұрылар үстінде шапанын шешіп алғанда сезбей қалады екен. Соншалықты құлшылыққа берілгенін айтайын деп тұрмын. Сол айтпақшы, бұл кіші пейілділік екі дүниенің нематына бөленесің. Жақсы, Алла разы болсын. Осы кезде сөзіңізді бөлуіме тура келіп тұр, себебі бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Ал қояйын деген сұрағым жоқ, бойымдағы мінез құлқым жайлы ғой. Өзім де жаңағы біреумен ашылысып сөйлесе алмай, өзімде жеткізетін жатқанымды жеткізе алмай, сол тәкаппарлыққа жата ма, жатпаймын әлде жата? Жақсы, рахмет. Өзінің айтайын деген ойын кейде жеткізе алмай, айта алмай қалып, ол тәкаппарлыққа жатып кетпей ме? Иә, енді бұны екіге бөледі. Біріншіден енді шаһағы сіз айтқандай ұялшақтық, ояңдық, болмасам жаңағы соменен менің сөзімді қабыл ала ма, алмай ма деген бір кішкентай үрей қорқынышты болуы мүмкін. Дегенмен жігіт адам батыл болу керек. Қоятын сұрақтар нақты, әдемілеп, ол тәкаппарлыққа жатпайды деп ойлаймын менімше. Тәкаппарлық тәкаппарлықтың жүрісіменен тұрысы, көз арасы басқаша болады. Мен бұл азаматқа айтатыным, кішкентай батылдау болу керек. Ол тәкаппарлыққа жатпайды деп ойлаймын өз басыммен. Жақсы, рахмет, Алла разы болсын. Енді өзіңмен араласып жүрген, сырласып жүрген, мұңдасып жүрген, тоның ішкі бауындай бірге жүрген адам кейде бір дәрежеге жеткен кезде темірханаға, ол кісі мәнсабы көтерілгеннен кейін бұрынғыдай араласпайтын болса, бұрынғыдай сізге көңілдені болмаса, бауыр сияқты қарамайтын болса, ол кісілердің әрекетін тәкаппарлыққа жатқызуға бола ма? Және ондай кісілермен қалай араласу керек? Бұл айрықша осы 20-шы ғасырда, 19-шы ғасырдың 2-ші жартысынан бастап, 20-шы ғасыр тұтастай, мынау біздің басқа мемлекеттердің, жат жұрттық мемлекеттердің ықпалына түскен кезеңдерімізде пайда болған бұл рухани экологиялық құбылыс бұл. Қазақ тарихының ата бабалық арғы бері тарихында бұндай мәселеде ондай айрықша мәселе болмаған. Тәрбиеден соң қазақ хандарының өзінің сайлануы халықтың ұйғарымыменен ақкезге салынып, әр аймақтың, әр өңірдің билерінің шешімімен солай орындатын болған мысалы үшін. Сондықтан ол ғана әсіресе қазақ тұқымдары емес, мына Шыңғыс ұрпақтарын қан тағайындап, қан сайлайтын себебі де оның сол қызметі деп, сол қызмет адал атқарсын деп халық тағайындайтын болған, халық сайлайтын болған. Мынандай кейіннен жас жұрттық, отаршылдық, басқыншылық саясат келгеннен кейін басқа елдің билеуінде. Сондықтан ол жағдайда соған малстану, малдану. Ол менімен тең емес, мен одан жоғарымын деген сезімдер пайда бола бастайды. Пайда бола бастаған, ол мына экологиялық рухани дағдарыстың көрінісі. Бұл орайда. Жалпы бар ғой, мына қысқа ағамыз айтқандай, тақ, билік, бір Алла Тағаладан бір мүсірет, Алладан бір бақ беріліп, Алла дәрежесін көтеріп, сондай орынға Алла Тағала апарып қоймаса, ол өзінен жетпейді ғой. Бұл әртүрлі жағдайлар болуы мүмкін. Сол үшін жалпы тақпенен табыттың егесі жоқ. Қай азамат болса да кішіпейіл болғаны дұрыс қой. Мына бізде кеше кеңестік уақыттың үлкен шындығы ғой. Бюрократтық жүйе, бюрократтық мінез, бюрократияның асқыну деген мәселелер алға қойылып, ол қоғамдық әлеуметтік ортада басқару билік жүйесінде, кәдімгідей халықтық басқару орталығында, әкімшілік орындарда, атқару орындарында мәселе қойылып, тәлім тәрбиелік бұқаралық жұмыс жүргізген ақиқат, ол шындық. Бірақ өкінішке орай әрине осы, мен тағы да айтып айтамын, 20-шы ғасырдың әсіресе 2-ші жартысында бұл асқынып кетті да кәдімгідей мансапқорлық, кәдімгідей сол өзінше кісімсу, халықтан өзін жоғары санау, осының айналып келгенде идеалдағы жақсы қоғам құруды бастағанменен бұрынғы қоғамдық жүйелер осындай адамдардың сапасыз адамдар көбейіп кеткендіктен де халықтық тұрғыдағы, халықтық ойдағы үлкен мемлекет құрылымдар күйреп түсетін себебі содан болып жатыр деп есептейміз. Сондықтан енді ондай жағдай кейіннен байқалып, сонда өзіміз тәжірибемізде белгілі, қатарлас жүрген, қатарлас оқыған, кейбір жекелеген азаматтардың сондай жағдайға ұшыраймын деп кейіннен ол өткінші құбылысқа мансапты тұр деген. Артынша кейіннен халықтың, ай, оны қоя қой, ол жалпы өзінің торындағы адам емес, ол бір қызметке қоя қой, байғыз сонымен екі ортада, сонымен бітті деген бағаменен ақыр аяғында олар халықтың назасына ұшырады. Халық назасына ұшырау деген сөз, олар кейін шында қарамен жылататтары. Жақсы түсінікті. Шынымен де осы бір хадисте келеді, Асылхан аға.
Кім Алла үшін төмендесе, Алла оның дәрежесін көтереді. Алла үшін төмендеу деген не, және оның дәрежесін Алла қалай көтереді? Осыған жауап беріңізші. Бұл енді Алла үшін төмендеу дегені, жағы кішіпейіл болып, Алланың әміріне бойсыну, шариғат болсын, Қазақстан елінің заңына бойсыну болсын, қай жағынан болса да тәртіпке бойсынып, шариғатын өзін орындап жүрген адам, бұл ешқандай қор болмайды, Құдай тәала дәрежесін көтереді дегені, осы дүниеде ешқандай қиындыққа ұшырамайды да, ақиретте жәннат бар оған. Ал енді қандай керемет. Тәкаппарлық арқылы, тәкаппарлық ол Алла субханаһу ва тааалаға жарасқан. Алла тағалаға біз мұқтаж адамбыз. Біздің намазымыз, құлшылығымыз, жасаған бүткіл әдемі нәрселерімізге Алла тағала мұқтаж емес. Сол үшін біз соны жасау арқылы кейде мен осындай жасадым, мешіт салдым, түгенбай ақша бердім деп кейде рия жасап, тәкаппарлығын білдіріп, сол үлкен сауапты істерден махрум қалып жататын жағдайлар бар. Сол үшін Алла субханаһу ва тааала кішіпейіл болған адамдардың дәрежесін ұлықтай береді. Ұлықтай береді. Сол үшін ұлық болсаң кішік бол деген сөз Құранға да, хадиске де қазақтың дәстүрі бір-бірімен байланып қалған, осылай жалғаса береді. Жақсы, рахмет, Алла разы болсын. Енді Темірханға өзіңіз енді шет елдерде, әсіресе Қытай Халық Республикасында да үлкен конференцияларда жаңағы лекция оқып жүрсіз. Профессорсыз, неше деген кітаптардың авторысыз, иә? Шын мәнінде. Бірақ енді мен өз басым сізбен сізді танығалы бері, біраз білгелі бері қарапайымдылығыңызды байқаймын. Сондықтан да осы эфирге арнай шақырып отырмыз, иә? Ал енді бұл бетіне мақтама дейді, мақтаған емес, бұл шын мәнінде бір баға деп түсінейік. Ал енді сіз қалай ойлайсыз? Біз қарапайымдылықты қалай қалыптастырамыз? Қалай қалыптастыруымызға болады? Бұл ата-ананың борышы ғой әуелден. Алла тағаланың Құдай бір, Құран үшін пайғамбар хақ деп үйрететін иманды ұялаған отбасыларымыз бар, Құдайға шүкір. Сол анау есі кіре бастағаннан бастап, баланың, сәбидің бөбектік кезінен бастап, есейіп ержеткенге дейін, өз бетімен отбасын құрып кеткенге дейін, қалай болғанда тәлім тәрбие жұмыстың үлкен өзегі, жай ғана нәрсе қарапайым киінуінен баланың соған қанағат тұтуынан басталады. Барға қанағат етіп, әйтеуір дәм, тамақ үйде жеуге жарайтын болтыра соған қанағат тұтудан басталады. Айналып келгенде кішкентай кезінен бастап ержеткенге дейін тұтынған нәрсенің мүмкіндік беріп тұрған Алланың барын соны қанағат тұтып, соған жұбанып, соны байлық санап, соған қанаттанып өскен адам тәрбиесінде бұл менімше осы қарапайымдылық, кішіпейілділік, жомарттық орнығады деп ойлаймын. Мына әдебиет тарихын, әлем әдебиетінің тарихын, қазақ әдебиетінің тарихын оқытқан өмір бойы ол жайында кітаптар жазып жүрген адам болғаннан кейін біз әдеби шығармаларда әсіресе Құдай бір, Құран үшін пайғамбар хақ деген қағиданы анау арғы ислам келгеннен бастап бізге жырлаған ақындарымыз шығармаларында Алла тағаланың жаратуға арналған шығармалар қаншама, Мұхаммед пайғамбарымызға арналған шығармалар қаншама эпикалық, ол жөнінде ертедегілер қорғатқан шәкірттеріме, сахабаларға арналған қаншама дастандар бар. Осылардың ішінде келгенде мынау хакім Абайдың ар жағы бар, бер жағы бар, бәрін қосқанда мынау бір кейіпкерлер арқылы ұлағат айтатын жер бар. Ол жөнінде біздің жыршыларымыздың насихат сөзі бала кезден жаңа айтқан тәкаппарлықтан аулақ болып қарапайымдылыққа қалыптасуында сондай адамдардың өмірін ұлықтаған үлгі өнеге шығармаларында мәні бар. Сөзден ұлықтау деген осыдан шығады бізде. Құран қарим деп аталған қасиетті кітапты Алла аспаннан түскен біздің қазақ халқы қалай қабылдады? Ол бағана біз азанға орын бердік қой. Қасиетті Құран кәріммен бірге ата бабаларымыздың әрденге атқан мына әуез бен сөзді қосыла тыңдап үйіп отыратын қалпыменен Құран кәрім келгенге соны оқитын біздің мына атақты үлкен Құран кәрім деріміздер азаншылардың қарама ғажап мақамдарымен үндесі де біз соған ұйыдық. Мен сендік, міне қазір осы қалпымызда иманды халықпыз. Бұларда айтайын деп отқаным атақты мұсылман ақындарының ішіндегі біздің мынау шайырларымызды еске түседі. Соның ішінде мен әдейі айтайын деп отырғаным бағаны мен айтып отырған Қожа Ахмет Яссауиден бастап Жүсіп Баласағымыз бар, беріде Софы Аллаер бар, беріде Бахырғани Софы Сүлеймен Бахырғанимыз бар, берідегі үлкен 19-шы ғасырдағы 20-шы ғасыр ақындарымыз бар, бәрінің шығармаларында ислам насихаты, яғни кішіпейілдікті, қарапайымдылықты уағыздау насихаты басты орын алған. Мен осы жерде әрине біреуін ғана айтып кетейін, бірнешеуін. Үлкен шайыр ақын, медреселік білім алған, оқымысты ғалым, ақын атанған
Қарасақалы Ерімбет атанған Ерімбет Көлдейбекұлы деген атында жомарт деп атасаны бар. Әрине сөз басында біз қарапайымдылық қызғанбайтын деп айттық қой. Иә. Бірақ қарапайымдылық аясында жомарттық менен, кішіпейілдігі менен ел жұртқа аян болған тұлғаларды қызғанатындар болады екен деген сол шығармада айтылады. Әлемнің үш түкпірінде үш патша атындай деген жомарт бар көрінеді, оның қасында ол біздің сонша байлығымыз тұрғанда неге сол даңқты деп соны өлтіруге ниет қылады. Адам жұмсайды. Иә. Бәрі бірақ атындайға барғаннан кейін оның шын қалпын әрекетін көргеннен кейін қайтып келіп бұл патшалар атындайға бас иеді. Біреуі ғана. Біреуі барғанда түнделетіп қанша ол даңқты болса да қарапайымдылығымен кішіпейілдігімен барған жорықшы жігіт патшаны сыйын алам деп жаңбыр жауып тұр үлкен қиыншылықпен бір киіз үйге түнделетіп барып содан есін жиып ана үйдің қожайыны күтіп аптап бірнеше күн бойы содан кейін жолға шығатын болған кезде не шаруаңыз еді сіздің деген кезде осындай бұйрықпен жүр едім атындай жомарт дегенсің басын алуың керек еді ой айналайын қиналмай ақ сол менмін атымдай жомарт деп ала ғой басым деп басыңыз ана екен дейді да жомарттықты мынадай ғажайып түрін көрген ана жігіт естен танып аяғына жығылып біреуі ғана айтайын осы кешірім сұраған дейсіз ғой үш жерден де әрине сол шариғатты жырлаған ақындарымыз ішінде кете жүсіп деп атса жайылған әлем біздің осы қазақстан даласына біздің есінияз жүсіп деген ақын мынадай өлеңі бар насихат өлеңі хая сөйле молла жүсіп тәкаппарлық өте жаман көтерме кеудеңді кеуіп пісіп деп шешен сөйлесең де сауданың күшін білсең де бүкіл өнердің бәрін білсең де халыққа адам жақпайды көзіңді көрсе мақтайды жүрсең де пісентіңе палау іс деп айтып келіп мынандай бол деп насихат етеді кімде кімнің ұлындай бол жасыл көннің құлындай бол аңқаурақ қолбаңдау бол тым жүгініп болмапсық деп насихат ететін екен қандай керемет ә қараңыз міне осындай мен айтайын десем ұрпақ тәрбиесіне біз халқымыздың тарихындағы сөз өнерінің шығармаларын негіз етіп құрады деген ол сөз өнері шығармалары құран кәрімнің 114 сүресінен бастап алып жатыр біздің жақсы рахмет түсінікті қандай тамаша мысалдарды келтірдіңіз иә өмірде болған шын мәнінде сіз айтқан біздің бабаларымыз біздің үлгі тұтатын тұлғаларымыз шын мәнінде қарапайымдылықтың ізгіліктің үлкен үлгілерін көрсетті бірақ десе де қазіргі таңда осы даңқпен байлықпен мәнсаппен және атақұмарлықпен жұлдыздық ауруы неге бірге жүреді бұл қалай қалыптасып кетті асхан аға енді мынау шын мәнінде қазіргі заманға қарай қазіргі ағымға қарай атаққұмарлық даңққұмарлық ол енді бәсеке екені белгілі ал енді жалпы пайғамбарымыздың мінезі көркем құран болған дейді ғой сол айтпақшы мына құран деген сөз бүкіл адамдарды хидаятқа тура жолға бастайтын дүние сол айтпақшы менен жалпы діндар ретін діни адам болғасын айтып жатқаным жалпы ол әрине жұлдыздық ауру даңқ мына заманға байланысты жарнамаға байланысты солай болып кетіп жатыр әрине мына жүректегі имандары мықтылау болып кім мысалы құранды оқып дінді біліп намазды оқыған адам жалпы сол отбасында қарапайымдылық бар мысалы енді біз мен мақтанбай ақ қояйын біз әкемізден 10 ұл 10 ағайындымыз соны жаңағы кішкентай кезімізден бізді намазға жығып бес мезгіл азанды айтып үйретіп әзір әр үйге барсаң да барлық үйде намаз оқиды құлшылық жасайды қарапайымдылықтың бір нұры шашырап тұрады қарапайымдылық бар жерде береке бірлік бар ынтымақ бар жаңағы мына кісі айтпақшы бір үйде 10 адам жұмыс істесе де ешқандай байлығы да бірлігі де жоқ отбасылар кездесіп тұрады иә сол айтпақшы бұл кішіпейілдіктің арқасында ынтымақ бірлік барлығы болады дейсіз ғой сол үшін жаңағы атақ ол ақшасы бар кезде атағы бар ақшасы жоқ кезде атағы жоқ ешкім жоқ иә сондықтан да бір жоғалмайтын қасиет бар ол бай болсаң да даңқты болсаң да кедей болсаң да қарапайымдылық дейсіз ғой қарапайымдылық кішіпейілдік болсаң құдай тағала дәрежеңді иә жаңа хабарымыздың басында да айтып кеттік қой өзгелер қызғанбайтын бір ғана қасиет бар екен ол қарапайымдылық екен шын мәнінде ешкім қызғана алмайды қарапайымдысыз ал енді осы кезекте бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен сұрағын тыңдасақ ассалаумағалейкум қай өңірден хабарласып отырсыз мен шымкент қаласынан хабарласып тұрмын есімім дәулетхан жақсы айта бер дәулет сіздерге қоятын сұрағым мынау тәкаппарлықты жоятын амалдарды айта өтсеңіздер және де мына құрандағы міскін туралы аяттар келеді олар міскінді тойдыруға қызықтырмайды деп осы міскін сөзінің толық анықтамасын айта өтсеңіздер тағы бір көрерменіміздің сұрағы бар екен тыңдасақ ассалаумағалейкум рахмет алла тағала елімізге бәрімізге амандық берсін әмин менің сұрағым мына келешек ұрпақтарымызды дені өскесін
сол тәкаппар, мен месім деп, немене болып кетпеу үшін қандай тәлде беруіңіз керек, кебірлік аға. Ал енді бауырымыздың тағы бір сұрағының бірі, міскін дегеніміз... Не, міскін дегеніміз не сонды? Кім сол анықтамасын беріңіз ша? Мынау біздің шариатта фақыр дейді. Фақыр деген сөз кем бағал. Мүмкін 5-6 баласы болуы мүмкін, қол жетпейді, айлықтан айлыққа жетпейді, ол кем бағалды, фақыр деп атайды. Ал енді міскін бір күндік тамағы бар, екінші күндік жейтін тамағы жоқты міскін дейді. Басында баспанасы жоқ міскін дейді. Таамил міскін дегені сол міскіндерге тамақ беру. Мына жомарт адамдар сол өзінің сақилығын көрсетсе біздің елде міскіндер болмас еді. Сол үшін жаңа міскін дегені басында баспанасы жоқ, бір күндік жейтін ғана тамағын. Бұны жаңағы ораза кездерінде, ораза пітірлерді сол міскіндерлігі пақырларға беру керек деген сөз содан шыққан. Ал енді жаңа тәкаппарлығымды қалай жоям деп тұр. Әрине, тәкаппарлықты шынайы ықыласыменен иман, ислам, бұл ислам діні бір сондай барлық әлемнің бәрі осы исламнан табады ғой. Сол үшін жаңағы бұл бауырымызға айтатынымыз, мінезін өзінің көркемдеу керек, исламға бет бұру керек. Шынында қазір жайған адамдар емес, намаз оқитын да бар, оқымайтын да бар, бір кішкентай ауыр сөз көтере алмай қалды. Жүйкелері тозып қалған, кішкентай машина бір қақтығыс болса да тұра қалып, боқтық сөз айтып, жаман сөздерменен ол өзі қолма-қол пайдаланып қалатын сөздер. Шынында содан қалай құтылам дейді ғой. Бұл шайтан енді адамның қанында бірге жүреді, сол бірден тәкаппарлығын көрсетеді. Бұл өте қиынды дүние. Сол үшін күресуменен Аллаға жалыну арқылы, дұға жасау арқылы, ибадат арқылы өзі бір кезең келеді. Сонда өзін өзін ұстайтын, байсалды, салмақты. Аллаға жақындаған сайын түрлі мәселенің шешуі түйін шешіле береді. Жақсы, рахмет, түсінікті. Енді жаңа ақсақалымыз ғой деген бізге сұрақ қойған. Аға, енді оған өзіңіз жауап берсеңіз. Ұрпақтарымызды, қазіргі қоғамды біз қарапайымдылыққа қалай тәрбиелейміз? Ол енді бағана сөз басында айттық, ол отбасылық тәрбиеден бастап алатынын айттық. Мектеп тәрбиесі, одан кейін Алла бұйырса, оны қада үлгергенше кейбір азаматтарымыз балаларын медреселерге, мешіттер түбіндегі арнайы оқуларға беріп жатыр. Ол тәрбие жалғасып жатады. Енді қызметке тұрады бала. Шетелде оқып келіп жатыр, түрлі орындарда жүріп жатыр. Сондықтан бізде қазір мемлекеттік басқару жүйесінде мемлекеттік қызметкер этикасы деген мәселені қабылдап жатыр. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес дейтін арнайы комитет құрып, арнайы жұмыс жасап жатыр. Сондықтан бұл жерде үлкен бір мәселе, анау жатырбақ қызметке, біз қазір жастарды қызметке қойып жатырмыз. Министр қойып жатырмыз, түрлі қызмет департамент басшысы қойып жатырмыз. Өкінішке орай кейбір мәселелерде олар ақсап неше түрлі жағдай жасап жатыр. Бірақ осы мәселеде мемлекеттік тұрғыда кәдімгі арнайы этикеттік норма жасап, мінекей оның бюрократтық тәкаппарлық мінез байқалатын жер болатын болса, ол да сол анау қылмыстық бір әрекеттерге барабар сияқты қылып айыптайтындай бір пункттер енгізіп арнайы түрде. Бұның барлығы бізді қоғамда дұрыс адам қылып қалыптастырудың қоғам сауықтыру ертең маманға қызмет этикасында оның мейлінше қарапайым кішіпейіл мейлінше қызмет этикасында халық бұқарасыменен түрлі жастағы адамдарменен, түрлі жағдайдағы адамдармен, топтарменен қарым қатынас жасау мәдениетінде осы қарапайымдылық этикетін сақтау мәселесінде қалыптастыруда. Әкім бол, халқыңа жақын бол дейді ғой, деп болса иә. Көрдіңіз? Жақсы, түсінікті. Қаншама анау рейтингтік хабарлау жасаған кезде көптеген әкімдеріміз соншалық үлкен деңгей алып жататындығы да, кейбіреулердің қанша жасады дегенмен алмай жататындығы да, халық таразы ғой. Халық ұлы жаратушымыздың осы жер жаһандағы бір үлкен ғажайып ақыл иесі ғой. Кімнің қалай екенін халық бағалап отыр. Ертең қандай қоғам болатыр, қандай қоғамда кім ұрпақ кімді ереді деген кезде халық, өздеріңіз білесіздер, халық ортасында бәріне де баға беріп тұрған. Жақсы, түсінікті. Қандай тамаша мысалдар келтірдіңіз? Біздің мемлекетімізде біздің дұрыс қоғамды қалыптастыруымыз үшін де бар жағдай жасап жатыр. Аллаға шүкір дейміз. Осында еліміз бар, тәуелсіздігіміз бар, бірлігіміз бар, дана ақсақалдарымыз бар десек те болады. Ал енді осы кезекте асылғанға қараңызшы. Атақты адамдар қарапайым болса, атақты бірақ қарапайым болса, неге оған адамдар таңданып қарайды? Ойпырмай, сіз неге осынша дәрежелі болып тұра қарапайымсыз деп неге таңданады? Негізі олай болмау керек еді ғой. Иә. Оның көрдіңіз ба? Алла субханаһу ва тааланың берген наз нығматына өзі шүкір етіп, Алланы танып, мысалы үшін енді ол намаз оқсын, оқымай жүріп те сондай өте қарапайым азаматтар бар. Намаз оқымайды, бірақ өте қарапайым, көргенде сондай мінезі де көркем,
қарапайымдылығы керемет. Бір жайлы адам екен дейміз ғой. Жайлы адам екен. Жақсы. Әңгімелесе кетсең сондай бір жайлы рахаттан қаласың. Бұның барлығы жаңа не дейді, өзінің отанында, ұясында көрген тәлім тәрбиеге де байланысты. Сол үшін бұл кіші белділік қарапайымдылыққа таңырқауға болмайды. Қайта менен содан үлгі алу керек, содан тәлім алу керек. Мен керемет қандай бір сондай бір тәуелсіз мемлекетте өмір сүріп жатамыз. Ішкеннің алдында, ішпегеннің артында дегенде барлық мүмкіндіктер бар. Ілім аламын десең де кіші белді болып, осы Аллаға құлшылығын жасап, дұға жасап өмір сүрсең, бұдан артық не бақыт бар? Жақсы, енді тағы бір сұрақ. Кей адамдар бар, сырт келбетіне қараған кезде бір тәкаппар сияқты мысы басып тұрады. Иә. Жақын барып сөйлесең, сізді сырт бастайтындай, өзіңіз сондай сезініп қаласыз. Шынымен де ол мен адамдар деп келді. Иә, сұсты бар адамдар. Бірақ сырт келбеті тәкаппарлыққа келгенмен, шынымен де араласып сөйлескеннен кейін езіліп жаңағы ізгі, қарапайым, жайдар екенін біле қоясыз. Ал енді осы кісілердің сырт келбетінің тәкаппарлыққа ұқсап қалуы бір зиян емес пе? Ортақ сұрақ болсын, екеуіңіз жауап берсеңіздер. Сіз айтыңыз, содан кейін. Енді Алла Тағала кейбір адамдарға сондай бір сұс береді ғой. Бір көргенде кәдімгі тоқталып іркіліп қалатындай. Алла Тағала сондай адамдарға сұс береді. О да кейбір жерде керек шығар. Тым ал енді шын мәнінде оның жаңағы кілті дейді ғой. Онымен сөйлесе кетсең, жайыла кететіні, болмасаң көп нәрсені үйрене кететіні, бұл өте өмірде көп кездесетін дүние. Жақсы шынында. Бұл меніңше ол жаңағы өзінен емес, Алла Тағаланың берген құдіреті, жасауаты. Сондай азаматтар бар өмірде кездеседі. Ол меніңше тәкаппарлыққа жатпайды. Егер солындай сырт келбеті тәкаппарлыққа ұқсап, өзі де тәкаппар болса, ол асқынған түр еді. Ол ондай жасап тұрған жоқ. Жасап тұрған жоқ. Иә, қандай сұсты болғанменен кірісе кетсің, көңіліндегі сөзіңді айтатын, әңгімеңді айтып жатсың, ол азаматтығы, ол тәкаппарлыққа жатпайды. Жақсы, рахмет. Өзіңіз алып қосарыңыз болса. Бұл жерде бір мына мәселені тыңдап отырғандар, немесе жалпы өмірдің ағымында жүрген адамдар түсінеді деп ойлаймыз. Бұл қарапайымдылық ұғымының аясында сол қарапайым болып жүрген, бірақ өзінің ісімен халыққа өнеге болған адамдар менен соған қатысқысы келіп сөйлесетін адамдар ортасында белгілі деңгейде бір кеңістік болу керек. Бұны ұмытпау керек. Сонда ғана ол анау қарапайым жүрген адамның да оны бағалайтын мына халықтың да қадірі артады. Әдетте біз мемлекеттер арасында бейтарап аймақ дейтін жерді айтамыз ғой. Екі жағы да ол жерде аттап баспайды, көрсетпейді. Сол сияқты әрбір жақсы сыйласатын адамдардың ортасында сондай бейтарап аймақ болу керек. Ол шекарадан асуға болмайды. Онда біз қарапайым адам деп жүрген адамымыздың өнегелі, үлгілі, жомарттығы, қайырымдылығы, кішіпейілділігі, тамаша қасиеттері барлық мәселеттің адамды біз аяқ асты етуіміз мүмкін. Қадірленбей қалуы мүмкін. Оған қорлық болуы мүмкін. Сондықтан әрбір мына саналы азаматтар сондай өнеге тұр адамдармен екі ортадағы сол кеңістікті сақтап, белгілі бір әдеп шекарасын аспау керек деп ойлаймыз. Әр нәрсенің өзінің әдебі бар, қағидасы бар, содан асып кетпеу керек. Егер қарапайым екен деп оның абыройын аяққа таптап жіберетін болсақ, оның дәрежесін түсіретін болсақ, ол әрине қор санайды ғой өзіне. Болмайды. Сондықтан бұл мәселеде халыққа берген тәрбиемізде жасырбаққа тіресе, барлық уақытта да өзіңнің ұстазың туралы, өзің өнеге тұрған адам туралы, басқа да қызмет істеген адамдардың қандай сападағы адамдар, жақсы өнеге тұрған адамның арасындағы бұл бір қарапайым екен, мынау осындай кісі екен деген сияқты оның түгел абыройын төгетіндей өте қиын жағдайға қалдырмау керек, құрметтеу керек. Жалпы тәкаппар адам ол қонақты да күтпейді. Жалпы тәкаппар адам басқадан менсінбейді. Ал енді қарапайым адам қонақты да күтеді, қарсы алады, шығарып салады, соған қызмет етеді. Пайғамбар әсілем иза ата зуйф фа акрихум деген ғой. Бір сондай адамдарды қарсы алып, олардың дұғасын алу, бұдан адам баласы өспесе төмендемейді. Жақсы, рахмет. Дәрежесін көтерді. Енді бір хадис келеді екен пайғамбарымыздан, саласалам. Адамның жүрегінде тозаңның түйіріндей тәкаппарлық болатын болса, ол адам жәннатқа кірмейді дейді. Сонда отырған бір кісілердің бірі: "Я, пайғамбар, біз өзіміз әдемі киініп, жақсы ая киім кигенді қалаймыз ғой. Сонда бұл қалай болды?" дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам айтқан екен: "Алла Тағала сұлулықты жақсы көреді. Ал тәкаппарлық деген ақиқатты мойындамау, адамдарды менсінбеу деген екен." Шын мәнінде біз осы қағиданы білетін болсақ, біздің әрбір нәрсе ниетке байланысты дейді ғой. Біздің амалымызбен жасап жатқан
іс-әрекетіміз бен біздің ішкі рухани әлеміміз астасып жататын болса, онда нағыз бір кемелдікке жеткен адамдардың қатарынан боламыз екен. Рахмет. Алла разы болсын. Енді бүгінгі бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп қалды. Сондықтан өздеріңізге соңғы түйін сөзді айтуға берейін, қысқа нұсқа өздеріңіздің. Мына енді жаңа айтып отырмын. Ислам инна Аллаха назифун ва йухиббул назафа. Ислам тазалықты, әрі көркем, әдемі киінуді жақсы көреді. Оның ішінде ол тәкаппарлы адам боласың, жүрегіңмен қанды болады. Сол киіну арқылы оның менің ішінде бұзылмайды. Сол үшін исламдағы намаз оқитын адамдар қалай болса солай жаман киініп жұпыны жүрсін деген жері жоқ. Сол үшін әдемі көркем өзінің сұлулығын, жамалын көрсету арқылы, Құдай тағалаға құлшылық жасау арқылы, тәкаппарлығымызды бойсындырып, кішіпейілділігімізді асыра берсек, біз сол мемлекет өсе береді, өсе береді, оны ішім өшіре алмайды. Сол айтпақшы, мына қауымыма, көрерменіме айтамын, кішіпейілді болайық, бір-бірімізді сыйлайық, ата-ананы құрметтеп, мына керемет бір тәуелсіз мемлекетте өмір сүріп жатырмыз, соның қадірін біліп жүрудің өзі кішіпейілділік. Оларға да болмасаға да тасатып, анау болмайды, мынау болмайды деп жатады, біреулер наразы болып. Оның өзі тәкаппарлық. Сол үшін өсетін балдар бір-бірін батырым дейді деп, иншалла кішілігімізді, кісілігімізді, адамдық қасиетімізді білдіріп жүрейік. Мейлі имам болайық, мейлі ғалым болайық, мейлі қаядымын, мысалы бұл кісі ұстаз. Ұстаз қаншама балдарға сабақ беріп, дәріс қаншама шәкірті бар. Соның өзі қарапайымдылық. Мысалы имамдарды имам имам дейді. Қандай таңнан кешке дейін елге намаз оқып, үгіт насихатымызды жасап береміз. Бұл да оңай дүние емес, халықтың жүгін арқалап береміз. Алла тағала әжірін, сауабын берсін, әріптестеріме, елге, халыққа. Алла разы болсын аға. Алланың нұр жаусын. Әмин. Аға, енді өзіңізге қысқа нұсқа түйін сөз. 26-шы жылға аяқ басқан Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің осынау таңғажайып жаңа дәуірінде біз осы уақытқа дейін талай қиындықтан, талай белестен өткен қазақ халқының осындай биіктікте танылу дегеннің өзі мейлінше жомарт пейілділігінде, қарапайымдылығында, кішіктігінде, қақымап айтқандай, адамзаттың бәрін сүйген бауырмалдығында жатыр деп есептейміз. Сондықтан талай ашаршылықты көрсе де, қуғын сүргінді көрсе де, кеше тәуелсіздік деген қасиетті кезең келгенменен тағы да тұрмыстың қиыншылық келген кезде қайыспай соның бәрінен өтіп бүгінге жеткен қазақ халқының енді осы мінезіменен әлем өркениетінде осындай бір дара халық, жомарт халық, қарапайым халық, бірақ үлкен Алланың жолын тұтынған тамаша халық деген атыменен алға өрлей берсек деп тілеймін. Алла разы болсын. Өздеріңізді осы хабарымызға шақырған кезде алтын уақыттарыңызды бөліп келіп, осындай әдемі насихатты айтқандарыңыз үшін сіздерге де біздің көрерменіміз болып отырған барша халқымызға да Алла разы болсын айтамыз. Қадірменді телекөрермендер, бүгін біздің көтерген тақырыбымыз қарапайымдылық жайында болған еді. Адамдардың білімі аз болса да, оның мына төрт нәрсе арқылы дәрежесі көтеріледі дейді. Ол ұстамдылық, қарапайымдылық, жомарттық және көркем мінез дейді. Міне, осы қасиеттерді біз сақтай білсек, біздің дәрежеміз өздігінен арта береді екен. Олай болса, хабарымыз аяқталды, сара салтымызды, дара халпымызды, дана халқымызды ардақтай білейік. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рахмет.